Кешір қымбатты теледидар көрермендері, эфирде тамашалап отырғандарыңыз ашық әңгіме бағдарламасы. Сіздермен бірге Ақмарал Майгөзова. Облысымызда медицина саласына аса мән беріліп, жаңа емханалар іске қосылып, жаңа ем алу жолдары қарастырылып, жаңа технологиялар енгізілуде. Мұның барлығын күнделікті естіп жүргенмен халық терең түсіне бермейді. Осы мақсатпен аталмыш жаңалықтардың жай-жапсары мен жергілікті халықтың бүгінгі заманға сай емделу мүмкіндіктерімен танысуы, сондай-ақ туындаған сұрақтарға жауап алу мақсатында бүгін біз қонаққа, студиямызға Ізбасхан Нұрадинұлы Аймағамбетов шақырып отырмыз. Республикамызға еңбегі сіңірген дәрігер ағамыз. Саламатсыз ба, студиямызға қош келдіңіз. Ізбасхан Нұрадинұлы, енді әңгімемізді келесідей сұрақпен бастасақ. Дағдарыс деп жатырмыз, қаржылай дағдарыс деп жатырмыз. Биылдыққа теңге екінші рет девальвацияға ұшырап отыр, бірақ бұл жолы енді девальвация деп аталып жатпағанмен халыққа бәрібір оңай тиіп жатқан жоқ. Осы орайда дағдарыстың әсері медицина саласында сезіліп жатыр ма? Тегін дәрі-дәрмекке тоқталатын болсақ, үлестіру жағына. Медицина саласы дейтін әлеуметтік саланың біреуі. Медицина саласы адамның өмірімен оның денсаулығымен байланысты. Әрине адамның медицинадан дәмесі көп. Ол әр үкіметтің адамның денсаулығына көзқарасы дұрыс болу керек. Денсаулығына әр үкімет жауап береді. Не десең, бұл әлемде адамның өмірінен оның денсаулығынан артық еш нәрсе жоқ. Мына барлық өнімдер адамның еңбегіменен келетін заттар. Сондықтан, әрине бұл дағдарыс медицина саласына да көптеген зиян келтіріп атыр, шынын айтқанда да. Бүгінгі күні былтыра мына медицина саласына соңғы 5 жылдың ішінде бөлінетін қаражаттың көлемі 10 есе өсті. Вот мысалы біздің Ақтөбе облысын алсақ, 2002 жылы бөлінген ақша 2 миллиард еді. А былтырғы, биылғы бөлінген ақша 29 миллиард. Соның арқасында жаңатағы президенттің бағдарламасымен байланысты 100 аурухана, 100 мектеп деген бағдарламасы болды. Соның арқасында соңғы 5-6 жылда Ақтөбеде біраз ғимараттар салынды. Соның айта берсек, балалық аурухана, үлкен адамдар емдейтін облыстық аурухана, бұндай, әсіресе бұндай екі аурухана салынды. Поликлиникалар, амбулаториялар, 350 амбулатория мен фельдшерско-акушерский пункт салынды. Бұл бағдарлама тегіс орындалды. Ал енді мына облыстық ауруханаларды алсақ, бұндай аурухана тімеде елдерінде жоқ деп солай деп айтады. Ал енді бұрынғы жоқ, біздің түсімізге кірмейтін құрал саймандар алынды. Сосын дәрігерлердің көбісін шет елдерге жіберіп, жаңа технологияларға енгізіп атыр. Мысал келтірейін, 2005 жылға дейін біздің Ақтөбе облысында бір де компьютерный томограф болған жоқ. Соны Мусин әкім болды бізде. Сосын Сагендіктің уақытында мен облыс мәслихатының депутат болғанның арқасында ана мінбеге шығатын мен мүмкіншілігім болды, қоярда қоймай бір компьютер алдырдық. Оның алдында компьютерге түсу үшін Новотроицке, неге Орынборға бар. Бүгінгі күні Ақтөбе облысында 36 компьютер бар. Ол әрине ол медицина саласына құрал сайман да керек, бәрі де керек. Бірақ адамды емдейтін құрал сайман емес, адамды емдейтін дәрігер. Ал енді қазір дағдарыс басталды, сонымен байланысты әрине бізге де оның тиіп отырған әсерлері бар. Кейбір мына біздің елімізде 48 аурудың түрменен байланысты тегін дәрі берілу керек. Бұндай жағдай басқа тмд бұндай жағдай басқа тмд елдерде жоқ. Вообще біздің республикамызда тегін көрсетілетін дәрігерлік көмектің көлемі басқа республика тмд елдерімен салыстыруға болмайды. Әрине дағдарыспен байланысты қазір дәрі де
берілетін дәрінің саны да азайып келатыр. Қанша пайызға азайды? 48 ауру түрінен дәрі берілет дедіңіз? Дәрігерлердің ол аурулардың саны солай қалды. Но әр ауруды адамды емдеп шығару үшін, мысалы, қан қысымы дейміз да, е болмаса мынау асқазан жарасы или бүйрек ауырғанда оған бірнеше дәрілер, солардың саны қысқарып келеді. Қанша пайызға қысқарды? Енді қанша пайызға, менің жобаменен 15-20 пайызға қысқартуға болады. Ал енді биылғы жылы жоспар бойынша біздің Ақтөбе облысында бір объект енді биыл келесі жылы салынбайды. 2017 жылға дейін салынбайды екен. Ал енді биыл біздің облысымызда мына балалар стоматология ауруханасы салыну керек еді. Сосын 80 койкілік көземдейтінге салыну керек еді аурухананы. Олардың бәрі тоқтап қалды. Әрине оның әсері бар. Но бұл только тек мен ойлаймын басы. Қазіргі жағдайда не қымбат? Ең қымбат заттардың біреуі дәрмек. Ол немен байланысты? Біздің өзіміздің республикада қолданатын 1500 дәрі қолданады. 1500 медицинада да. Солардан қолданатын дәрілердің 8-10% ғана тек қана біздің республикадан шығады. Бұл Алматыда, Шымкентте және Ақтөбеде кішігірім. Ақтөбеде. Олар дейтін не ол? Зелёнка, йод, жағатын май, сондай нелер. Күрделі дәрілер бізден шықпайды. Асыл дәрілер бізден өндірілмейді. Басқа дәрілер, олар даже Россиядан келмейді. Біздерге шетелдерден келеді. Германия, Австрия, Франция. Конечно, мен ойлаймын, болашақтан вообще дағдарыс күшейіп келеді. Осы орайда қандай нәрселерге дайын отыруымыз керек? Неге дайын тұрамыз? Мен ойлаймын, бұл дағдарыс алдағы 1-2-3 жылдың ішінде басылмайды. Конечно, біздің басымызға қиыншылық келетін, оны бәрімізді түсініп отырмыз. Талай қиыншылықты өткергенбіз дейсіз. Әсіресе қай мемлекеттерде. Біздер дейтін шикізат өндіреміз. Біз дайын заттарды сатпаймыз. Сол мемлекеттерге өте дағдарыстан шығу өте қиын болар деп мен есептеймін. Ал енді оның бір түрі, вообще біздің ТМД елдерінде, мен мына Орта Азия мемлекеттерін білмеймін. Басқа мемлекеттерде, ТМД елдерінде бәрі страховой медицинаға көшті. Үкіметтің вообще жобасы бойынша, бағдарламасы бойынша 2017 жылы июль айынан баста біз неге страховой медицинаға көшуге медициналық сақтандыру десе, медициналық сақтандыру жобасы деп жатырсыз ғой. Енді осы жобаны айтатын болсақ, енді халықтың күмәнданып, үрейленіп қалған ескермесек болмайды. Бірінші жыл бұрын әрине елімізде медициналық сақтандыру жобасы іске асырыла бастады, алайда соңын халық жақсы біледі. Иманбаев мырзамыз ақша алып, ел асық кетті. Енді бұл жолы сол медициналық сақтандыру жобасынан бұл жолғы жоба ерекшеленеді ме, әлде дәл сондай? Мен ойлаймын, 90 жылдардың ортасында біздерден медицина сақтау қорын құрдық. Мен ойлаймын, ол уақытта біздер дайын болған жоқ. Тәжірибе бізде болған жоқ, так, ол уақытта. Жаңатағы экономиканың құлдыра батырған уақытында ендірдік. Оның үстіне жаңағыдай коррупционер, біздің министр коррупционер болып, 100 миллион мен таңғалам. Сол уақытта жоқшылық уақытта халық еңбекақысын уақытында алған жоқ. Пенсионерлер зейнетақысын. Сол уақытта ол 100 миллион долларды қайдан жинап жүр. Ең бірінші біздің елден қашып кеткен коррупционер сол емес па? Онда ескеріп, одан бір таяқ жедік үшін айтқанда да. Енді оның бәрінде ескеріп отырған шығар. Бірақ әлемдегі мемлекеттердің бәрі практикада уже басқа барып, шетелдердің содан тәжірибе алып жатырмыз да. Онда, значит, қатынасушылар ең бірінші жұмыс беруші, сосын жұмыс жасайтын адамның өзі, сосын үкімет. Мысалы, мен ойлаймын, егерде мынау кризис өшіріп нете беретін болса, өсе беретін болса кризис, да? Онда мынау жұмыс орындары қысқарады. Шығарып отырған продукцияның да нелердің өнімнің көлемі де азаюы мүмкін. Азаяды.
сондықтан кейбір нелер дейтін жабылады, мен солай деп ойлаймын. Сонда біз тағы да бір қиыншылыққа жетеміз да, сұраймыз. Бірақ біздің өзге дағдарысқа ұшыраған мемлекеттермен салыстырғанда арнайы бағдарламаларымыз бар, тығырықтан шығуға арналған. Қазірдің өзінде 100 адам, ұлттық 100 адам жобасы іске асырылып жатыр. Сондықтан бұншама пессимист болмай-ақ қояйық. Мен ол пессимистіктен айтып отырған жоқпын, деп сондай қиыншылықтар біздің қазақ халқының басынан талай-талай уақиғалар өткен да. Тек тыныштық болу керек. Тыныштықтың арқасында талай неден өттік біз, талай өмірімізде тарихта бар. Сондықтан оны мен пессимистіктен айтып отырған жоқпын, но сондай қиындықтарды біз ескеруіміз керек. Мысалы, қазір біздің үкіметімізде тегін дәрігерлік көмек көрсетіліп жатыр. Оған міндетті көрсетілетін көмектің 70% тегін деуге болады. А біз өзіміздің денсаулығымызға қалай қараймыз? Біз уақытында дәрігердің кел деген уақытында келмейміз, дәрігердің айтқанын оны жасамаймыз. Неліктен ол? Потому что тағы келгенде де ол қалтасынан шығарып еш нәрсе төлеп отырған жоқ. Мысалы дейтін шаштаразға барып, сен тегін менің шашымды алып бер деп ешкім айтпайды ғой да. А бізде үйреніп қалған баяғы Совет одағынан келатыр. Сондықтан ол үкімет тарапынан вообще медицина дейтін адамға, адамның өмірі медицинаның жұмысыменен тек 20% ғана, 15-20% байланысты. Президент өзінің басқа жағдайларда тұқым қуалайтын аурулар бар. Экологиямен байланысты, жұмыстағы жаңағы жұмыспенен байланысты. Но адам дейтін өзінің денсаулығын күту керек қой. Президент сөйлеген сайын айтады ғой да, о санитарной ответственности дейді. Әр адам өзінің несіне, денсаулығына жауап беру керек. Біз алайық мысалы, денсаулығына жауап беру керек дейді. Мысалы, тек қана біздің Қазақстанда скрининг дейтін бағдарлама ендіріліп, скрининг дейтін не ол да? Ол ауруларды, біздің тұрғындарды 7 топқа бөліп, соларды алдын ала қарап, ауруды табуды. Ауған халықтың көбісі барған жоқ кейбіреулері. Осы скринингтің қаншалықты пайдасы бар? Скринингтің қаншалықты пайдасы бар бүгінде? Скринингтің пайдасы, ол алдын ала, анау қаралған адамда қандай аурудың белгісі бар. Алдын ала сол ауруды жаңағы анықтап, алдын ала емдеп, асқынып кетпей тұрып. Оған көбісі дейтін дәрігерлердің несін, айтқан несін тыңдамайды, орындамайды нелерін. Вот өзімізбен де байланысты. Мысалы айтайық, бізде дене шынықтыру спортпенен, қазір өлше халықтың беті бұрылып келатыр. Мен Ақтөбенің көшесінде көрім, велосипед тебетін адамдар көбейді, таңертең жүгіретін адамдар көбейді, мен өзім таңертең бір жүгіретін адам. Сонда жаңа көбейіп келатыр оларды. Мысалы Скандинавия елдерін алай, Финляндия мен Швеция. Дене шынықтыруменен 80% олардың жаңа дене шынықтыруы айналса. Ал енді мынау жүрек аурулардан сердечный ауру или БСК дейді. Олардың, значит, біздерден әр 1000 адамнан да 76 адам қайтыс болса, оларда әлдеқайда төмен. Сосын олардың орта жасы 80 жаста. Айырмашылық қандай дейсіз? Да, айырмашылық қандай. Ізбасқан Нұрдинұлы, тегін көрсетілетін көмектің көлемі бүгінде, мен қателеспесем, көрсетілетін көмектің жалпы есебінен 70% дедіңіз. Енді медициналық сақтандыруға көшетін болса, тегін көрсетілетін көмек толығымен жойылады деген сөз бе, әлде көлемі азаяды ма? Ол былай, ол бәрі страховой компания арқылы шешіледі. Страховой компания арқылы шешіледі, но бірақ біздің конституцияда жазылған 32-ші бабында әр үкіметтің өзінің борышы, это первичное медико-санитарный помощь дейді, бірінші, неотложный, өте қауіпті жағдайларда ол, наверное, қалат шығар. Үкімет оған, үкімет арқылы. Толығымен жойылмайды дейсіз. Құрылыс нысандарына тоқталатын болсақ, медициналық нысандарының құрылысына тоқталатын болсақ, екі емхананың құрылысы туралы айтқан болатынсыз, яғни құрылысы тоқырап қалды дедіңіз.
Бұдан да басқа объектілер салынады деп жоспарланған еді ме бұған дейін? Ол биылғы жылға солардың жаңағы басталуы керек еді. Келесі жылға белгісіз вообще әзірше жоқ. А бұрын алдын ала уже біліп отыратын едік. Но мына өткен 5 жылдықта біз жаңа бағдарламаны орындадық деп мен айттым ғой, та. Вот солай. Медициналық сақтандыру туралы түсінікті айтқан жауабыңыз. Енді Ізбасхан Нұрдинұлы, емге, медициналық қызметтерге келгенде пациенттердің көңілі көп ретте тола бермейді, сын көп айтылады. Бұл неге байланысты деп ойлайсыз? Мынау түсетін арыз шағымдардың көбісі мына дәрігерлердің жұмысына қанағаттанбағандықтан. Ең алдыменен дұрыс дөрекілік көрсетеді кейде, да? Дұрыс ауруменен сөйлесе алмайды. Сосын білімдері төмен, мына жоғарғы дәрежелі оқу орнын бітірген түлектердің білімдері төмен. А ол не себептен? А оған кім кінәлі? Оған кінәлі біз өзіміз. Так. Ол ақылы осыңғыны сөйлесем, бейдейді, ой осы ақылы оқу пайда болғалы, мынау институт бітірген балдардың білімі төмен дейді. Оған ақылы сарапшылардың бағасы бойынша. Иә, сарапшылардың да, и біздің кез келген адам сый деп айтады да. Ауыл ақылы оқу дейтін бүкіл әлемде бар. Бірақ олардың оқуынан біздің оқу не айырмашылығы қайда? Айырмашылығы мынау. Біз баланың сана сезімі, оның қабілетіне қарамастан біз бәсекемен Құданың баласы түсті, Құдағайдың баласы түсті. Бәсекеменен қайткенде де так, соңа керек қаражатын тауып балдарымызды оқытамыз. А ол ертең бітіріп шыққасын, ана алған мамандығынан қызметін атқара ала ма, атқара алмай ма, онымен біздің ісіміз жоқ. Ол бір. Екіншіден шетелде жаңағы оқыған бала кредитті ақшаны өзі алады банктен. А бізде әке-шешесі төлейді. Әке-шешесі төлегесін оның сұрауы жоқ. Вот солай. Ол бір. Но самый главный соның ішінде мынау дәрігерлік маман дейтін маман бұл өте жауапкерлік, өте жоғары жауапкершілікті сонымен байланысты. Кез келген адам даже дәрігерлік жоғарғы дәрежелі оқу орнын бітіріп қызыл дипломмен бітірген адамдар талай мен қарамағында жұмыс жасады. Олардың бәрі жақсы дәрігер болған жоқ. Дәрігер болу үшін ең алдыменен ол дәрігердің анау ауру адамға жаны ашуы керек. Жаны ашитын адам, ауру адаммен дұрыс сөйлесетін адам. Әңгіме содан басталады. А келген ауруға біз кейде отыр деп те айтпайды. Оның басын көтеріп амандаспайды. Жоқ, там вот так. Мәдениеттер төмен, білімі нашар. Но оның бәрі қазіргі жас түлектердің бәрі олай деп ойламау керек. Так, оның ішінде өте дарын балдар да бар. Мына біздің облысымызда қазір жаңалықтар ендіріліп жатыр да, не жүрек операция жасалынып жатыр, жаңа бүйрегін пересадка қондырып жатыр. Соның бәрі біздің оны жасап жатқанда жастар, жас мамандар, оны жасап жатқанда жас мамандар ойлауымыз керек. Пожалуйста. Кеш қымбатты теледидар көрермендері, тамашалап отырғандарыңыз Ашық әңгіме бағдарламасы студияда Ақмарал Майгөзова. Бүгін бізде қонақта Ізбасхан Нұрадинұлы Аймағамбетов, республикамызға еңбегі сіңірген дәрігер. Бүгінгі тақырыбымыз медицина саласына байланысты. Бағдарламамыздың екінші жартысында да медицинаға байланысты сұрақтарымызды қонағымызға қоятын боламыз. Сұрақтарыңыз бар болатын болса, тікелей эфирге 222-333 телефон арқылы хабарлассаңыздар болады. Ізбасхан Нұрадинұлы, енді дәрігерлердің дайындығы туралы айтқан болатынбыз. Дәрігерлердің жұмысына деген жаңағы сын көп айтылып жатыр деп айтқан болатынсыз, енді дәрігерлердің дайындығы қандай осы ретте? Жауапкершілік қандай? Шетелдерге шығып тәжірибе алмасады ма? Немесе шетелдерден ұстаздар, мамандар шақырылады ма тәжірибе алмасу мақсатында? Жалпы дәрігерлердің дайындығына қаншалықты көңіл аударылып жатыр? Ну, үкімет тарабынан мынау дәрігерлердің дайындығына көп көзқарасы дұрыс деп мен есептеймін. Мысалы, бұрын болмаған жағдай. Бұрын біздің түсіміздегіде кірген жоқ. Америкаға, я Германияға барып, так, ояққа барып, жаңа технологияларға үйрен, ондай деген бізде болған жоқ. Так. Тек қана біздің облысымызды алсақ,
жылына бірнеше там 100 қаралы дәрігерлер так шетелдерге барып жаңа технологияға үйреніп, жаңа мен айттым, соның арқасында жүрекке операция жасалынады. Қазір екінің біреуі мынау буындар ауырады, да, артроз. Бұрын дейтін жаңағы қазір кобальтовый сустав дейді буындар. Соны салынатын болды, так. Сондай операцияларға үйреніп келеді барып, так. Сосын шетелдерден осында келіп, ең алдыменен мына медицина университетіне келіп, так. Телевизордан біз көріп тұрамыз. Шетелден, Италиядан, Франциядан, Германиядан келіп оқымысты ғалымдар келіп лекция оқиды, так. Вот. Біздің солар сосын мынау көрші Россиядан көп келеді. Россия Қазан қаласынан, Москва нелерден абырын біздерде ондай мүмкіншілік болған жоқ. Ал енді біздер мен осы Ақтөбе дәрігерлік институтының түлегімін. Біздер дейтін 6 жыл оқыдым. А біздің алдымыздағы 54-ші жылға дейінгі бітіргендер олар 5 жыл оқыды. Ну, сол уақыттағы дәрігерлер мен қазіргі дәрігерлердің жалпы білімін вот медицина саласында салыстыруға болмайды. Олардың, во-первых, оларда жауапкершілігі мықты болды. Аға буынның. Да, сосын білімдері мықты болды қазірде. Вот. Мысалы, мен бірге бітірген түлектердің вот осы уақытқа дейін біз бірінші, екінші курста оқыған сабақтарымызды әлі есімізде. Кезде кейде қазір түлектермен кездесіп сөйлескен уақытта кейде таңғаласың. Кейде мен сұраймын, сен вообще дәрігерлік институт бітірдің ба деп сұрамаймын деймін мен. Сен вообще мектеп бітірген, вот сондайлар да бар. Өзіңіз өте қатаң ұстаз, өзіңіз қатаң ұстаз болады екенсіз. Егер ұстазға кетсеңіз, Жасқан Нұрдиұлы десе де, енді жетістіктер жоқ емес, бар. Жаңа түрлі-түрлі жаңадан күрделі операциялар, оталар жасалып жатыр дедіңіз. Соған қарағанда енді жалпы жоқ емес, бар деп айтуға негіз бар. Кемшіліктер ме? Жетістіктер. А, жетістіктер, конечно. Жалпы денсаулық көрсеткіштерін алсақ, денсаулық көрсеткіштерін. Олар дейтін осы бұрынғы 10 жыл, 20 жылғы көрсеткіштерден әлдеқайда төмен. Біздің Ақтөбе облысы мына адамның денсаулық көрсеткіштерінен алдыңғы қатардағы үш облыстың біреуіміз. Мысалы, бала өлімі азайғанда сол көрсеткіштер мына шығыс Еуропа мемлекеттерімен почти соларға теңдесті. Адамның өмірі ұзарды. Осыдан 4-5 жыл бұрын адамның орта есеппен біздің облыстағы өмірі 69 жас болса, 71.7 жас. Вот көрсеткіштер. Сосын Ақтөбе облысы осыдан 10 жыл бұрын ең туберкулез ауруы көп облыстардың біреуі болды, да, біреуі. Вот туберкулез аурудың әр 100 мың халыққа есептеледі, көрсеткіш 186 болды, да. А қазіргі жағдайда ол көрсеткіш 68.7. Солай. Әрине, қазір сосын мынау БСК дейді, болезнь сердца дейді, но қан қысымы туда-туда. Одан да өлім азайып келатыр. Барлық медицинаның барлық саласында да көрсеткіштер жақсарып келатыр. Ол немен байланысты? Ең алдыменен ол, ну, дәрігердің жұмысыменен байланыстыруға бәрін болмайды. Халықтың сана сезімі өзгеріп келатыр. Халықтың да жауапкершілігі вот өзгеріп келатыр. Ең алдымен сонымен байланысты, да? Вот солай. Жасқан Нұрдиұлы, өкпе ауруына құрылатын болса, әрине жетістіктері бар. Десе де қазір соңғы уақыттары өткен жылдан бері Қандыағаш қаласында бұл сұрақ расында да өзекті мәселеге айналып отыр. Оқушылардың арасында нақталғанда белгілі бір мектептің оқушылары арасында белең алған осы ауру, оны қалай түсіндіресіз? Ол әрине себепсіз ешнәрсе болмайды. Вот Қандыағаш қаласында мектепте оқушылардың арасында вот уақытында сол оқушыларды қарамай вот бірінен бір аурухана, теміржол ауруханасы, значит, аудандық ауруханаға сеніп уақытында сол балдарды зерттемей, қарамай, оны біздер мойындауымыз керек. Но бірақ Қандыағаш қаласында или вот Қандыағаш өңірінде бәрінде ол бәрі бірдей туберкулезбен ауырған жоқ, но балалардың арасында бар. Сосын ана жылдары
біздер ДОС дейтін программа, ДОС, білесіз ғой? Вот шетелден алып, соныменен туберкулезді біз емдедік, так, бәрін жаппай. Соның қырсығынан қазір мультирезистентная форма дейтін бар. Оны ана қазіргі қолданатын, туберкулез емдеуге қолданатын дәрілерге қабылдамайды. Әсер етпейтін, да қабылдамайтын. Вот сондай группаға біз тап болдық. Вот солай. Облыс әкімжанынан пациенттерден келіп түсетін арыз шағымдарды қарайтын, жауап қайтаратын, жауап беретін ісін мән-жайын анықтайтын комиссия бар. Осы комиссияның жұмысы туралы айтып берсеңіз, қандай қорытындылары, көрсеткіштері бар? Қандай комиссия болса да, ол жаңа облыс әкіміне түсетін, жанына түсетін арыздардың бәрін облыстық денсаулық сақтау басқармасы қарайды. Соның мамандары бір, сосын не бар, комитет по контролю за качество дейтін, жолдас сабырыс дейтін, солар қарайды сол нені. Но айту керек, вообще жаңа арыздардың саны жылма-жыл көбеймесе азаймайды. Соның 50%-нан артығы мынау врачебный этика дейді, деонтология соны орындамаған, дұрыс сөйлеспегенді ме, кейде дұрақтық, сондай нелермен мәдениеттік төмен мәдениеті дәрігерлермен сондай байланысты. Біліктілігі жоғары болса да? Біліктілігі жоғары болса да? Біліктілігі жоғары болса да, кісіменен дұрыстап сөйлесу керек. А бұрын біздерде мынандай ыңғайсыз жағдай болды. Вот. Бұрын келіп арыз шағынатын еді. Мен дәрігер пәлен теңге ақша сұрады сондай. Сондай арыздар соңғы 1-2 жылда азайды. Вот это. Прям азайды ондай. Осы орайда жемқорлыққа қарсы күресті күшейтіңіздер, күшейту қажет деп айтылып жатыр жоғарыдан. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы коррупциямен қалай күресіп жатыр? Біздің енді облыс саласында, денсаулық саласында тап аса коррупция шалдықпаған сала. Шалдықпаған секілді біз ондай нені, мен енді көп жылдан бері осы салада жасаймын, ондай жоқ. Вот. Коррупция. Ну, мынандай бір жағдайға тап болдық та. Бұл вообще конституциялық, мына қазақстандықтардың конституциялық құқығына зиян келтіреді. Коррупция дейтін, біздерде оларды қазір күнде біз, күнде қандай телевизорды көрсеңде ұсталатта жатады. Күттай қолына бір, даже ол үкімет басындағы әкім, акиматтарды айтпай, күттай бір детский сад, бала бақшасын басқарған адамға дейін солар үкіметтің ақшасын дейді. А оны тек қана үкімет тарапынан бұл бәледен біз құтыла алмаймыз. Вот коррупциямен бүкіл халық болып тексеру, нетуіміз керек, күресуіміз керек. Уақытында хабарла деп телефонда берді, вот, сыйлықта беретін болды, бірақ бізге ол бәрі. Мына шетелде мысалы германияларда да, оларда өтіп бара тұрған адам біреу тәртіп бұзып отырса, ол үндемей кетпейді, ол полицияға соны нететін, а бізде ондай жоқ. Біздің халық табандылық танытпайды. Халық егерде сол коррупция менен үкіметпенен бірге қосылып күреспесе, біз коррупциядан құтыла алмаймыз. Түсінікті. Медицина, денсаулық сақтау саласының бюджетіне тоқталатын болсақ, қаншалықты ашық? Жалпы бюджет қаншаны құрайды, қанша ақша бөлініп жатыр осы салаға? Біздің жаңа мен айтып кеттім ғой, осыдан 10 жыл бұрын, вот, 2002 жыл 10 есе төмен болды. 2 миллиард болса, вот бұл биылғы бюджеті 30 миллиард. 15 есе көбейген. 10 есе көп. Вот. Оның енді қазір ол әр ауруханаға өзінің көрсететін ана дәрігерлік көмектің көрсететін көлеміне қарап бөлінеді. Сосын қазір бұрын облыздырап дейтін болды, облыстық басқарма облыздырап. Бұрын облыздырап арқылы алатын еді, әр мекеме ай сайын. Қазір жыл басынан ақшасын бөліп береді, сосын бас дәрігерменен жаң ұжымның өздері жұмсайды, өздерінің от толай. Ізбасқан Нұрдинұлы, келес жылдан бастап медициналық коммуналдық нысандар жекешелендіріледі деген әңгіме, ақпарат бар. Осы рас па, растайсыз ба, әлде бекер әңгіме ма? Растасаңыз, бұған қалай қарайсыз бұл практикаға? Вообще жобада бар. 2018-20 жылдары мына коммуналдық қазір мекемелер бар ғой, денсаулық мекемелердің бәрі приватизацияға жатып жеке меншіктендіріледі дейді.
сонда облыстық денсаулық басқармасы тек бақылап, анау берілген ақшаны, үкімет тарапынан берілген қаражатты, ана мекеменің көрсететін, оның есі болады ғой, приватизация жекеменді, көрсетілетін, дәрігерлік көмектің көрсетілетін көлеміне қарап береді отырады, от солай. Ондай ол бар. Үкіметке, халыққа, қоғамға оның келіп кетері пайдасы қандай? Жекешілендірілетін болсаң, бәсекелестік өседі ма әлде? Әлемнің бәрінде де бар. Әлемнің бәрінде де көптеген көбісі денсаулық мекемелердің бәрі жекеше. Ал енді мен ойлаймын, үкімет тарапынан қалатын мынау туберкулез ауру емдейтін диспансер, сосын мынау тері ауру емдейтін, сосын спид, солар үкіметтің қарамағында қалуға тиісті. Қалады ау деймін. Басқалардың бәрі ол жаңалық емес, ол әлемнің бәрінде де жекеменшіктендірді. А ол қалай болатын қазір болжауға қиын. Оның өмір көрсетеді. Дағдарыс деп жатырмыз. Қаржы дағдарысы квотамен шетелде, елімізде емделетін ауруларға, пациенттерге кері әсерін тигізбейді ма? Мен ойлаймын, ол дейтін кризис жаңғыз біздің Қазақстанның басында. Ол басқа елдерде күнде көріп отырмыз, Европа елдерінде де. Мен ойлаймын, сондықтан ол жаңағы аналардың дәрігерлік көрсететін көмектің бағасы өсет ол уақытта. Ол уақытта біздің үкімет тарапынан онда төлеуге бәріне бірдей, онда мүмкіншілік болмайды ау деймін. Шетелге жіберетін аурудың осылай дағдарыс күшейе беретін болса, мүмкіншілігі азаяды үкіметтің. Но бірақ біздің орталық Алматы қаласындағы, Астанадағы, Ақтөбеде орталықтың біреуі ғой, батыс аймағының орталығы. Оған ол мекемелер, олардың медицина мекемелеріне квотаменен жіберілетін саны азаймайды. Түсінікті. Шетелге шығушыларға сәл қиындық туғызуы мүмкін осы дағдарыс. Қиындық туғызуы мүмкін. Қазірдің өзінде шетелге барып емделетін көбісі өз қаражатын барып емделіп отыр ғой. Жасқан Нұрденұлы, бұрынғы әкімнің тұсында көптеген жобалар іске асырыла бастаған еді, қолға алынып. Енді бүгін баршамызға белгілі ауыс түйіс болып жатыр. Жаңадан әкім тағайындалды. Медицина саласындағы жобаларға тоқталатын болсақ, осындай ауыс түйістер қаншалықты әсер етеді? Вообще, біздің Ақтөбе облысында мынау медицинаның сұрақтары, медицина мәселелері... Әнде әкімге байланысты емес пе? Вот. Алдыңғы қатарда мына әлеуметтік саланы алғанда ең бірінші медицина проблемалары шешілетін еді. Ол традиционно өзі солай бұрыннан бері келеді. Қалыптасқан затта. Мен ойлаймын, ол там әкімнің, біз енді көбісі облыстық бюджет арқылы қаражат аламыз ғой да. Енді ол мынау адамның денсаулығы дейтін ең бір күрделі мықты зат деп айттық қой, мен тап особый өзгерістер болмайды ау деп мен есептеймін. Мен де бірнеше мың ақтөбеліктердің біреуімін ғой, мен өзімнің ойымды айтып отырмын. Вот. Сондықтан ол әрине қалада соңғы 10 жылдың ішінде қаламызда көптеген өзгерістер болды. Қазіргі Ақтөбе келген адамдар Ақтөбені танымайды. Ол өзгерістер болды, біраз ғимараттар салынды. Вот, оны вообще мойындауымыз керек. Енді жаңа әкім келіп жатыр, оны уақыт көрсетеді қандай болады. Бағдарламамыз аяқталып келеді, санаулы секундтар қалды. Қорытынды ретінде не айтар едіңіз? Қорытынды ретінде енді мен жерлестеріме айтатын, так, орыста мынандай мақал бар. На Бога надейся, а сам не плашай. Дәрігерге сеніп, сендер өздеріңнің денсаулығыңызды немғұрайлы қарамаңыз. Әр адам өзінің денсаулығын күту керек. Аман болыңдар, дендерің сау болсын. Жақсы. Тыныштық болсын. Сұхбатыңызға рахмет. Қымбатты теледидар көрермендері, назарларыңызға рахмет. Сау саламатта болыңыздар, демалыстарыңызды жақсы өткеріңіздер. Рахмет сұхбатыңызға.